Алдағы уақытта уақытша баспанада тұруға рұқсат берілмеуі мүмкін. Бұл туралы үкіметте өткен брифингте Қазақстан Республикасы ішкі істер вице-министрі Юрий Ильин мәлімдеді. Айтуынша, жылжымалы мүлікті өз еркімен тіркеуге мүмкіндік беру өрт қауіпсіздігі талаптарына сай келмейтін шағын баспаналардың жаппай салынуына жағдай жасап отыр. Қазір жұмысына ат үсті қарайтын құрылыс компаниялары бар. Оның ішіне жеке тұрғын секторында үй тұрғызатындар. Олар өздеріне тиесілі жерде уақытша баспана салады да, оны тұрғын үйге мұқтаж азаматтарға жалға беріп қояды. Ал төтенше жағдайлар шыға қалғанда көбі басын ала қашады. Осы ретте өрт қауіпсіздігіне екі жақта жауапты болу шарт. Бұл жерде екі жақтан да жауапкершілік болу керек. Яғни уақытша баспана салатындар мен оны өрт қауіпсіздігін сақтамай жалға беретіндер. Өрт шыққан кезде қылмыстық жауапкершілік көзделеді. Осы орайда үкіметке уақытша баспананы пайдаланбау туралы ұсынысты енгізетін боламыз. Алдымен біз республикада жағдайға талдау жүргіземіз.